Сәлем, достар! Сәлеметсіздер ма? Я, қалайсыздар. Кешіріңіз, мен кешігіп кішкене. Сәлеметсіздер ма? Жағдайларыңыз қалай? Керемет. Керемет. Достар, қаржылық білім үлкен табыс. Соны естеріңізге сала кетейін. Осыны айтпасаңыз ұмытып кетеміз аңыз. Я, журналист Герберт Кессон айтқан екен, қарызды тек қана ақша жасай алатын кезде ғана алыңыздар. Ал сіздердің бизнес коуч тренерлеріңіз ретінде айтарым, қаржылық білімнің өзі үлкен табыс. Біз бастаймыз. Қазір біз онлайн көрерменімізді қосайық. Және де біз кездейсоқ таңдау арқылы әдеттегідей бүгінгі күніміздің тақырыбын анықтайтын боламыз. Ол үшін біз кімнің маңдайына жабыстырамыз? Асықпаңыз. Кімнің маңдайына жабыстырамыз? Ләззаттың маңдайына жабыстырмай қой, өйткені ол көріп қойды. Жандоста көріп қойды. Жоқ, біз бейтек, біз Жандостың... Сен Жандост көріп қойды ма? Көріп қойды мен. Онда маған жаңа. Дилен. Сен жабыстырым, сен жабыстыр. Ал сіздер осы тақырып бойынша сұрақтарыңызды дайындай беріңіздер. Сонымен бірінші сұрақ, Елдос. Бұл қысқа мерзімге берілетін несе ұйымдары? Қысқа мерзімді кредит. Микро қаржыландыру плюсы мен минустар. Және де кіріспе тақырып тарихи статистикалық мәліметтер іс жүзінде қолданылуы қорытынды. Достар, біздің бағдарламамыздың әлеуметтік желіде өзінің парақшалары бар, соған жазылыңыздар. Ол Facebook және Instagram парақшаларымыз бар. Сонда сіз көптеген қаржы жайлы ақпарат біле аласыздар. Сонымен қатар Ұлттық банктің YouTube арнасында өзінің арнасы бар. Соған жазылыңыздар. Онда да сіздер қаржы жайлы көптеген ақпарат ала аласыздар. Және де fingramota.kz. Әрине, сонымен достар, қымбат менің тыңдаушыларым, бүгін микроқаржыландыру деген мәселе. Мінекей, микро туралы айтамын. Көптеген қазақстандықтар ақшаны жетіспеушілігі мәселесін шеше отырып, банктерге емес микро қаржы ұйымдарына жүгінеді. Өйткені микро қаржы ұйымдарда қарыз алуды әлі қайда оңай. Бүгін шағын несиелер туралы барлық мәліметтерді білуге тырысамыз. Және мұндай қолайлы шарттарда мұны қандай екенін білетін боламыз. Бұл түсінікті ғой. Онлайн көрерменіміз көбеюде. Микро қаржыландыру плюс мен минустарды талқылау үшін, бұл сұрақтың жауабын дұрыс табу үшін біз шынайы кейстермен, пайдалы лайфхактермен бөлісіп, бүгінгі қаржылық пазлымызды жинайтын боламыз. Бұл үшін, Жандос, сен қаржылық пазлымыздың бөлшегін тыңдаушыларыма таратып берсең. Ақтарын таратасың, Я, достар, микро қаржы ұйымдарының нарығы. Мына жерде мен жазып алдым өзіме. Қараңыздар, 2016 жылдан бастап Қазақстан Ұлттық банкімен реттеледі және бүгінгі қадағалау органының тізімінде 188 микро қаржы ұйымы бар екен дейлі. Қанша білесің? 188? Я, мені жазып алған мен мұндай компаниялардың тізімін Қазақстан Ұлттық банкінің сайтында таба аласыздар. Оларды микронесиелік ұйымдармен шатастырып алып жүрмеңіз. Бұл атауды тіпті елдің қаржы ұйымдарына пайдалануға құқы жоқ. Ал біз әдеттегідей тәжірибемізді ұмытпайық, достар. Банкке бар бүгінгі тақырыпты кім талқылайды? Мен бар емес. Жандос, сен бар. Сен бар, мен суға бармын. Сен бар. Ал біз, достар, тақырыбымыз жайлы көбірек деректер жинауды ұсынамыз. Яғни біз үйреншікті нәрселер туралы әдеттегідей көп біле бермейміз ғой. Сол себептен тақырып тарихы! Микро қаржылық ұйым жайлы 5 дерек. Бірінші дерек. Ең алғашқы микро несиені оны елге өз қалтасынан шағын несие беру жүйесінің негізін қалаушы Мұхаммад Юнус берді. Қарыз сомасы 27 долларды құрады. Бамбук жиһазын өндіруге бағытталған қарыз болатын. Микро қаржыландыру арқылы Юнус Бангладеште кедейлікті жеңуге тырысты. Бұл үшін 2006 жылы Нобель сыйлығына ие болды. Екінші дерек. Күн сайын ақышта 350 мыңға жуық шағын несие беріледі. Бұл несиелердің ең жоғары пайыздық өсімі күніне 3%-ға немесе айына 90%-ға жетуі мүмкін. Үшінші дерек.
Үндістанда микронесие алу үшін өзара көмек тобында болу керек. Бір қауымдастықта 20 адамнан артық болмау керек. Және көпнесе әйелдер болып келеді. Бұл елде осындай 1,5 миллионға жуық топтар бар. Төртінші дерек. 2018 жылы Қазақстанда 286 миллиард теңге соммасына 492 мың шағын несие берілді. Бұл көрсеткіш 2017 жылғы көрсеткішке қарағанда 29%-ға артық. Бесінші дерек. Қазақстандық микроқаржылық ұйымның клиенттік базасының 85%-ы қызмет көрсету саласының ұсақ саудагерлерімен кәсіпкерлерінен тұрады. Достар, бизнес-коуч сендердің тренерлерің ретінде айтарым, ақшаны дұрыс жұмыс істете білу керек. Айтпақшы Нұржан ағай, мына жарнаманы сізге оқып берейінші, қараңызшы. Оқы. Оңай несие, кепілсіз құжаттарды және несиелік тарихты тексерусіз кірістерді растаусыз алуға болады дейді. Сіз қалай ойлайсыз, мұндай несиені алуға болады ма? Бұл онлайн несие. Бұл онлайн несие, оның микронесиеден айырмашылығы мұндай қарыз беретін компаниялар ұлттық банк тарапынан реттелмейді. Оларда тіпті жеке кеңсесі де жоқ. Ол сонда қандай мағына береді аға? Демек, сіз қажет сұрақтарыңызды, керекті ақпараттарыңызды кеңсесіне барып сұрай алмайсыздар. Несиелік демалыс сұрай алмайсыздар, тіпті оларға қарапайым шағымда жаза алмайсыздар. Қазір сонда ұйымдар беретін несиелер бойынша ең жоғарғы сыйақы мөлшемесі, мен сіздерге айтайын қазір, 100%-ға дейін шектелген. Я, қазір мен сізге айтайын, ал бұрын 700-1000-ға дейін жеткен. Мәс. Басқа микроқаржы ұйымдармен айырмашылығын байқаңыз, басқаларында 56% екен. Міне. Құжына көрмендерге айта кетек, Қазақстан ұлттық банкінің лицензиясы бар компанияларды әрдайым бақылауға алуға болады. Өте дұрыс, мен Елдоспен келсем, қымбатсыздың көрменіміз, және де менің тыңдаушыларым, сіздерге айтарым, егер сіздің қаржы қызметтерің тұтынушы ретіндегі құқықтарыңызды бұзылса, әрдайым ұлттық банкке шағымдануыңызға болады. Бірақ ол үшін сіз несие алатын компанияда ұлттық банктың лицензиясы болу керек. Ол түсінікті ма? Түсінікті. Олай болса, сауалнамаға кім барады бүгін? Дәзет, тамаша. Скайптан қоңырау шаламыз. Сонымен скайп арқылы қоңырау шаламыз. А, о, мәне банктен хабар бар екен. Сәлем, жандос. Жарайсың, жандос. Сәлем, достар, ендеше мен өз тапсырмамды орындау үшін келдім. Маған сәттілік тілеп қойыңыздар. Қайырлы күн, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз, отырыңыз. Ал бәйін болсаңыз, бастайық. Әрине бастайық. Кеттік. Ал жанда сізге бәрі түсінікті болды ма? Әрине, рахмет сізге көп-көп. Түсінікті болса, мен сізге көмектескеніме ризамын, сау болыңыз. Сау болыңыз. Достар, бәріңе сәлем, мен бәрін анықтап білдім, ендеше тыңдаңыздар. Банкте маған микроқаржылық ұйымдарда несие пайызы орташа есеппен банктерге қарағанда жоғары екендігін айтты. Алайда заң бойынша жылдық тиімді сыйақысы банктердегідей 56%-дан аспауы тиіс. Бірақ банктерде жылдық есеп әрдайым төмен, мәселен қазір 30%-дан жоғары емес. Ал микроқаржылық ұйымдарда толық 56%-ды құрайды. Сонымен қатар, достар, маған микроқаржылық ұйымдар құлы емес екі нәрсе туралы ескертті. Бірінші, бір жақты тәртіпті сыйақы мөлшерін, микронесие өтеу тәсілін, сондай-ақ тарифтер мен комиссиялардың мөлшерін өзгерту. Екінші, несие алдын ала жабу үшін айыппұл санкцияларын қолдану. Бар ақпарат осы, осымен менің тапсырмам орындалды. Әрі келді, жарайсың, коворкингке орал. Нұржан аға, менің мынандай сұрақ. Осы микроқаржылық ұйымдар неге ақшаны оңайдан оңай бере салады? Банк әрқашан несиелік тәуекелдердің ең төменгі деңгейін қамтамасыз етеді. Ал микроқаржы ұйымдары басқаша. Мінекей онлайн көрерменімізге айтайын. Бірақ онда пайызы жоғары. Түсінесіздер ма? Жоғары. Мысалы, егер банк үшін қарыз алушының жарты жылдық кезеңіндегі зейнетақы аудармалары маңызды болса, онда микроқаржыландыру ұйымы үшін мұндай ақпарат маңызды емес. Кәсіпкерлік қауіптерді банктер тағы да мұқият есептейді. Міне осындай жеңіл шарттар үшін қарыз алушыларын микронесиелер бойынша артық төлейді. Бұл түсінікті ғой. Түсінікті. Ал микроқаржылық ұйымдардан кімдер көбінесе несие алады?
оны мен сіздерге айтайын қазір. Қараңыздар, бірнеше жыл бұрын мұндай несиелерді негізінен ісін жаңа бастаған кәсіпкерлер алатын. Енді бұл несиелер жеке тұлғалар үшін де қол жетінді. Микроқаржыландыру ұйымдардың екінші деңгейдегі банктерден айырмашылықтарының атап өтейін. Біріншіден, бұл көлемі микроқаржы ұйымдары туралы заңмен 8000 аек-ке дейін шектелген қарыздың шағын сомасы. Екінші, микроқаржыландыру ұйымының қызметі негізінен кәсіпкерлікті дамытуға бағытталған. Үшіншіден, микроқаржылық ұйымдар банк мүлдем жоқ Қазақстанның шалғай өңірлерінде микроқаржы беру бойынша қызмет көрсетеді. Соңғысы, микроқаржы ұйымдардың микронесиелер беру бойынша лицензия алмайды. Тек есептік тіркеудің өтіп микроқаржы ұйымдардың тізіміне енгізіледі. Түсінікті ме? Иә, түсінікті. Онда біз жалғастырамыз. Сіз жазып алдыңыз ғой? Сауалнамаға кеткен қатысушымызға хабарласайық қазір біз. Достар, барлықтарыңа сәлем. Мен өз тапсырмамды орындауға сауда орталығына келдім. Кеттік. Сәлеметсіз бе? Микроқаржылық ұйымдар туралы не білесіз? Микроқаржылық ұйымдар? Ештеңе. Онда мен сізге айта кетейін. Ұлттық банктің сайтында микроқаржылық ұйымдардың тізімі бар. Соларды көрсеңіз болады. Рахмет, сау болыңыз. Сәлеметсіз бе? Микроқаржылық ұйымдар туралы не білесіз? Сәлеметсіз, ештеңе. Онда мен сізге айта кетейін. Ұлттық банк микроқаржылық ұйымдарды қадағалауды жүзеге асырады. Рахмет, сау болыңыз. Микроқаржылық ұйымдар туралы не білесіз? Менің тұрғын үйім бар да, ол туралы қатты хабар. Онда мен сізге айта кетейін. Микронесие шартына қол қоймас бұрын мұқият оқыңыз. Рахмет. Рахмет, сау болыңыз. Бүгінгі тапсырмам орындалды. Кездескенше. Бәрекелді. Біреу келді ме? Мен келдім. Бәрекелді. Мынаны өзіңмен бірге кел. Сәт қатарымызға келіп қосыл. Дәл қазір бір бізде жұлдызды кейіпкерімізден қаржылық кейсімізді білетін боламыз. Себебі олар да біз сияқты. Тұтынушы оларда қандай қызық болып жатыр екен көрейік. Ал қаржы жағына келетін болсақ, мен өзім несие алып көрген жоқпын, бірақ бір досым бизнесін көтеру үшін маған банктен несие алуымды өтінген болатын. Мен оған алып бердім. Кейін өзі төлеп өтеді. Енді қатты қысылған кезде, ақша қажет болған кезде несие қажет. Әйтпесе қомақты ақшаны кімнен сұрайсың? Ол үшін бірақ адам өзін өзі сенімді болу керек. Сол несиені өтей алам деген сенімде болу керек. Яғни оның жұмысы пайыздарын өтейтін мүмкіндігі болу керек. Сонда несие әрқашан көмекке келеді. Ләзәт келді ма? Келіңіз Ләзәт. Ләзәт келді. Қаржылық базымызды беріңіз. Мінекей. Жұлдызды кейіпкерімізге рахмет айтамыз. Ал енді тақырыбымызды қорытында біздің қаржылық базымызды жинайтын боламыз. Кім бастайын? Мен бастайын, ағай. Микронесие шартына қол қоймас бұрын мұқият оқыңыз. Өте орынды. Жалғастырамыз. Келесімен, қаржылық қызметтерінің тұтынушы ретінде құқықтарыңыз бұзылған жағдайда Ұлттық банкке хабарласыңыз. Бәрекелді. Жалғастырамыз. Реттеушінің сайтында Ұлттық банк қадағалайтын микроқаржы ұйымдарының тізімі бар. Мінекей, бәрекелді. Жалғастырамыз. Ағай, менің келесі менікі. Дәл сіз айтқандай, микроқаржылық ұйымдар мен банктердегі несие шарттарын толық салыстырыңыз. Өте керемет. Қарызды уақытылы өте алатыңызға сенімді болмасаңыз, микронесие алмаңыз. Yes. Өте маңызды. Сонымен достар, бүгінгі тақымыз бойынша біздің қаржылық пазылымыз жиналды. Баршаларыңызды құттықтаймын. Сонымен достар, әрине, сіз бүгін өте керемет қызмет еттіңіздер. Келесі жолы біз тағы да шынайы кейстермен, пайдалы лайфхактармен бөлісіп, тағы да керекті ақпарат біле аламыз. Ал енді осы сәтті пайдалана отыра, сіздерге Құп онлайн бағдарлама арқылы естеріңізге сала кетейін. Құп онлайн бағдарлама арқылы, достар, сіздер Ұлттық банктің қызметтерінен кез келген сұрақтарыңызды қоя аласыздар. Және де Finграмота.кз сайтын бар екенін ұмытпағайсыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Еңбектен сонда жемісті болсын. Бірақ мен мысалы бір досым бар. Әсет, ол несиені көп алады. Қайтармай жүрміз болады. Әсет, қос кетсін.